Бұнада саблық ақас ұчоны Николай Федорович Катановтың түрт кенді зашарық көрген. Анды аға 155 шас тол шатқанының балғылыстығы. Хақ неәліді, шонны ол шапсық тоғыстарынан таныстырдылар. Россия түркологиясының 19-жы вектегі тоғыстары аттық кенді ұчонайның тоғылақ шасына ең ұлық сыйық болды. Андар Николай Катановтың 1890 жылды Сибирдің пасте Скерке Туркестанға шетірі шөріп, басқан чорық дневнегі керіс барған. Бұ наука тоғызы Хакниялі Казанда университетін қады бірге түстен проект хостыры сығарылған. Бұ оға елбек тоғыз, ол пірлі шылға темніл барбан. Аның палы жайшоқ тұзызын Казанда университетін тархын докторы Рамиль Валеев алынжы танықтан. Николай Катановтың басқан оңдайы мінді алызық шоқ керіс барған. Саблық ұчонайның тоғыстарын басқада шерлерді бөзік балып шалар. Николай Федорович Катановты ұлықлып шедір, бұрай біздің түрк шерлерді. Турция, Германияданың тоғыстары сықын 1933. Құрқысыларды, отты ерман дилінің деймізші сұғарғанар, бір түрколог сұғарған. Аманы 1916 жылды ғыдар болғанды, ал Лейпциг городты әні дегіғ ерман дилінің сұғарғанар. Бүкін шон алына Николай Катановтың татар тілі сағай жоғы кендезі сұғарылған. Бер ұчонай шибіргі шастығыды басылған грамматика тоғызы керіс барған. Қалғанчы тоғызында дізан ұчонайларыны конференциядағы материалары керілгенір. Болған әкенді аны қажанда қатылбы сарин шарычы. Эпистолярное наследие Николая Федоровича Катанова дальше. У икунжи издание первого корпорахан Николай Федорович там перепискала переписка за ходи вот по схочену для находа у письмо хостра пишкал схан. Анда юнда пискушеп сходи кто старал паршелер ходи ходи аймах по схам материала дан тузоланчи ходи у поздно ходи тохчат ханарн тохчат хан козлерн ученый для улоглывшись хан писанды шахсы кушепс. Николай Катановтың базада пасқа тоғыстарын шарыға сығарып аларға бүгін бар. Нәкенділердің библиотекаларжы тарас барарлар. Олар үгірітшілерге, ұчонайларға, бір сөзінің науқаны айғас жатқан ұлысқа, оға тұзылық боларлар.